Тақырыптан ауытқымаймыз. Нұр-Сұлтан қаласынан келген дәрігерлер облыс тұрғындарының денсаулығын тексерді. Өңірде үш күн болған ақхалаттылар қаланың бірнеше ауруханаларында қабылдау жүргізді. Толығырақ тілші материалында. Медициналық университет орталығы корпоративтық қор мамандары бір ай көлемінде республикамыздың түкпір-түкпіріне барып, жергілікті мамандарға тәжірибелік және әдістемелік консультациялық көмек көрсетуде. Акушер-гинеколог дәрігер Ғалымжан Тоқтарбековтың сөзінше, павлодарлық ақ халаттылар жоғары біліктілігімен ерекшеленеді. Квалификация ваших врачей очень на довольно высоком уровне. Сіздің дәрігерлеріңіздің біліктілігі өте жоғары деңгейде, бірақ біз үнемі оқып, тәжірибе алмасуымыз керек. Сондықтан мұндай сапарлар бізге де жергілікті мамандарға да пайдалы. Бастысы пациенттер үшін ыңғайлы. Себебі ешқайда жол жүрмей-ақ, олар мұнда кеңес ала алады. Специалистам и особенно это полезно для пациента. Бүгінде жатыр миомасы, аналық без кистасы, бедеулік сынды аурулар анықталуда, дейді маман. Негізгі себептері экологиялық орта, өмір салты және де келіншектердің тұрмысқа кеш шығуы. Сондықтан аурудың алдын алу үшін уақытылы медициналық тексеруден өткен жөн. Жатыр миомасы мен аналық без ісіктермен келген бедеулікпен бар пациенттер және бірнеше пациент жай ғана операцияға емес жай ғана консультативтік приемға келген, өйткені оларға операция жасамай ем көрсетуге болады. Бұл сапарды мақсаты өңірлік денсаулық сақтау жүйесін дамыту, отандық медицинаның сапасын жақсарту және тұрғындар үшін қол жетімділігін арттыру. Бұл жолы Ертіс өңіріне ат басын тіреген ақ халаттылар жүзден аса тұрғынға көмек көрсетті. Мөлдір Бультекова, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.